Нұржан. Ассалаумағалейкум, ағайындар, қалайсыздар? Сіз қалайсыз? Жақсы, жақсы. Кеше бізді шок қылдыңыз, шалқамыздан түсірдіңіз. Енді тірі адам тіршілігін жасайды да, енді өмір сүріп жатырық болса да, тоқтап тұрған таныстық. Сіз үйге барып көрдіңіз ба өзіңіздің қалай сөйлегеніңізді? Көрдім, иә. Мая мен Нұржанның таныстығы жалғасты ма дейді. Жалғасса екен. Мен өзім костюм шалбар киіп, мөлтіреп келдім, я деген жауап еститіндей болып келдім. Құрметті оқырман, бүгін білеміз. Екі қызға да мүмкіндік жігіттерге берді, бір сөйлесіп көрейік деп. Таныстық жалғаса ма, жоқ па, бүгін. 14:30-да Еуразия арнасын қосыңыздар, достар. Бүгін Маяның, Ақеркенің жауаптарын еститін боламыз. Сіз мынандай, бәрі айтып жатыр енді, өзіңіз де оқыған шығарсыз, Маяны бұрыннан ұнатқан ғой, иә, Нұржан деп. Жоқ, ұнатқанда ондай емес, просто былай сырт келбеті ғана ұнайды маған. Сол кезде таныстық тоқтап жатыр ғой, Мая кетіп қалмасын деп ұстап қалайын деген оймен айттым болды. Жәнібек ағаның Маяға деген сезімі әлі де бар ма дейді. Жәнібектің кешеден бері көңіл күйі жоқ, иә? Иә, әлі прям Шыға алмай жүрсіз ба? Шықтым десе, шығамыз енді, бірақ сәл бір дұрыс емес деген дүниелерім де бар екен. Көріп жатырмын, көрдім. Өзіңізді сырттай көрдіңіз ба? Иә, көрдім. Кеше толықтай Ютубқа кіріп, қарап көрдім. Маяның неге жылап қалғанын түсіне алдыңыз ба? Сол үшін шығып кеттім негізі. Көре алмадым, шығып кеттім. Жылағанын көргіңіз келмеді ма? Иә, ауыр болды. Білмеймін. Нұржанға ренжіп қалды деп естідім, ренжіп қалдыңыз ба? Ер азаматпыз ғой мен. Иә, ренжіп Ер емес азамат енді сияқты жының сөйлестік негізі. Оны да түсіндім, мен де эмоцияда қатты болдым, ол да болды, бірақ бәрі дұрыс болады. Иә, бүгін білеміз енді, Ақерке не дейді, келе ма, бәрін. Иә, сіз де дайынсыз ғой естуге. Зарина, Зарина Думанмен бүгін ортада бола ма? Таныстықтары қалай олардың? Думан деген кім? Ұмытып қалдыңыз ба? Ұмытып қалдым деп. Жоқ, бүгін емес ау деймін. Бірақ шынымен басында ұмытып қалған сияқтысыз, иә? Думан деген кім еді деп бүйтіп Жоқ енді. Ойнаттыңыз ба әлде? Аты басқаша ғой. Көп кездесе бермейтін. Ұмытып қалдыңыз ба? Кішкене, кішкене сондай болып қалдым. Енді менің достарым, таныстарым көп емес екен. Бірақ ағамның бір танысы бар да. Одан кейін естімеппін да ол есімін, иә. Думан туралы жалпы не біле алдыңыз? Қанша ағайынды екен? Көзі менсек екенін білемін бұл. Туған күні қашан? Көзі менсек ме екен? Иә, туған күнін білмеймін. Отбасында інісі барын білемін. Қай жақтікі екен? Руы қандай екен? Ру қаңлы, менімен рулас қой. Біледі екен, достар.